Павлодар облысында 7000-нан астам бүлдіршін балабақша кезегінде тұр. Мәселені біртіндеп шешу мақсатында алдағы 4 жылда 1300 орындық 6 балабақша салынады. Орын тапшылығы әсіресе қалалық жерлерде сезіледі. Мамандардың айтуынша, жыл сайын бірнеше балабақша қолданысқа беріледі. Мәселен, соңғы 2 жылда 7 нысан халық игілігіне тапсырылған. Алайда мұның өзі аздық етіп тұр. Сондықтан бұл бағыттағы жұмыстар жалғасады. Жалпы 2 және 6 жас аралығындағы бүлдіршіндерді балабақшамен қамту көрсеткіші аймақта 92%-ға құрап отыр. Мемлекеттік тілде оқытатын топтарды құру басымды бағыттардың бірі болып табылады. 380 мектепке дейінгі ұйымның 256-ы, яғни 67,1%-ы бұл қазақ тілінде оқытатын балабақшалар. Ондағы балалар саны 13898 бала. Және кезекке қою жөніндегі мемлекеттік көрсетілетін қызмет толығымен